Бүгін Ақбидай жазғы спорттық ойындары өз мәресіне жетті. Марапаттау рәсіміне облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов қатысты. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған дүбірлі додада Қызылжар ауданының спортшылары жалпы командалық есепте жеңімпаз атанды. Екінші орын Мағжан Жұмабаев ауданына бұйырды. Үздік үштікті тайыншалықтар түйіндеді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерге кубоктар мен ақшалай сыйлықтар табыс етілді.